Сәлеметсіздер ме, ұстаздар? Бүгін сіздерге дәл осындай білім рейтингі, мониторинг жасау жолымен бөлісетін боламын. Қарапайым PowerPoint бағдарламасында жасалатын осы шаблонды меңгеру арқылы сіз өз рейтингіңіздің нұсқасын жасай аласыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қараңыз. Енді дәл осы шаблонды жасау үшін біз алдымен жаңа бетті құрып аламыз. Создать слайд деп, пустой слайд дегенді құрып алдық. Одан кейін біз меню жолындағы вставкаға барып, осы жерден фигурыйдың ішінен мына төртбұрышны прямоугольникті таңдап аламыз, осылай етіп сызамыз. Яғни біздің мониторингіміздің жоғарғы бөлігіндегі қара осы жерді сызып жатырмыз. Осы қара бөлікті сызамыз, қойдық. Енді төртбұрышты белгілесек, жоғарыда формат фигурыйдың ішінен контур фигурасын алып тастаймыз, нет контура етіп. Одан кейін мышканың оң жағын басып, формат фигуры дегенге барып, осы жерден заливка дегенге барып, градиентная заливка дегенді таңдап, тип дегеннен линейный дегенді қалдырамыз, және мына жерде направление деген жерден вправо дегенді аламыз. Және точки градиенты деген жерде мына жерде 4 точка тұр. Осы 4 точканың енді түсін өзгертеміз. Ең бірінші точка 4 дегенге барамыз. Оны мына жерден астынан цвет деген жерден түсін қара етеміз. Одан кейін екінші точкаға барамыз, басып үстінен түсін оның ақ етеміз. Үшінші точкаға барамыз, оның түсін біз қара етеміз. Енді мына төртінші точкаға үшінші точканы жақындатып қоямыз, және екінші точканы жақындатып қоямыз. Енді мына жаққа барайық. Мына жақта біз ең бірінші точканы біз қара етіп алайық мына жерден. Және оған тағы бір рет мышкамен шертсек, тағы бір точка пайда болды. Ал екіншісінің ақ болады, тағы бір рет шертсек, ол бізде ақ болып тұра берсін. Тағы бір рет шертеміз, оны біз қараға бояймыз. Мынаны аққа бояп кетейік. Міне, осылай шықты. Енді біз мына жерде масштабын үлкейту арқылы өзімізге жақындатып аламыз. Содан кейін осылай етіп, мына жақтан қарап отырамыз. Соңғысын қара етейік. Осылай жасап болдық. Енді осының тағы біреуі керек. Копировать етіп, вставить етіп қойып аламыз, төменгі жаққа қоямыз. Енді вставкаға барып, мына жердегі прозрачный бөлімін жасаймыз. Міне мынаның ішіндегі прозрачный бөлім жасаймыз. Вставкаға барып, фигурыға барып, кәдімгі прямоугольникті алып алып, мында сызамыз. Төменге қарай қойып, кішкене мынаны сызамыз. Енді мында сәйкестендіріп қоямыз. Барлық фигуралар жан-жағынан шығып кетпеу қажет. Осы фигураны қойған белгілеп алып, формат фигурыға барып, нет контура қыламыз. Міне, мына прозрачный біз әйнегін жасап жатырмыз. Енді түсін реттейміз. Біздің көк түсіміз мына қара түспен сәйкес келу керек. Ол үшін қара аймақты белгілеп аламыз да, главнаяның астында мына жерде формат по образцу деген бар, соны басамыз, және мынаның үстіне қоямыз. Сонда бізге осындай барлығы бірдей қара түске боялды. Жаңағы боялған ұзын төртбұрышымыздың мышка оң жағын басып, формат фигуры дегенге барамыз да, түстерін реттейміз. Мына соңғы 7-ші точка дегенге барамыз. Точка градиентная дегеннің қасына барсақ, точка 7 деп тұр. Соған барамыз. Сосын мына жерде прозрачность деген жерде 0% деп тұр. Соны біз 80% қыламыз. Енді екінші точкаға барамыз. 6-ші точка 6 дегенге барып, прозрачность дегенде 80 етеміз. Одан кейінгі точкаға барамыз. Тағы да 80 етеміз. Осының ортасында тағы бір точка бар. Міне, осыны да 80 етеміз. Барлығын 80 етіп жатырмыз. Мына точканы да 80 етеміз. Одан кейінгі точканы белгілеп алып, мышкамен прозрачность тағы да 80 етеміз. Одан кейінгі точкаға келеміз. Тағы да 80 етеміз. Одан кейінгісінде 80 етеміз. Міне, сонда бізде прозрачный түс пайда болды. Міне, барлық точкалардың прозрачность 80% еттік. Енді осы қойған барлық фигурамызды осылай белгілеп аламыз да, мышканың оң жағын басып, группировать дегенді таңдаймыз. Осы барлық фигураларымызды біздің бір объектіге айналдырды. Енді осының үстіне тағы бір фигура алып келеміз. Вставкадан осындай төртбұрыш аламыз, төменгі жағына қоямыз. Қазір сіздерге түсініксіз шығар. Қазір жұмыс жасау барысында түсінікті болады. Нет контура қылып тастаймыз. Шығып кетпеу керек. Осыны реттеп аламыз. Енді осы фигураны мына жерге қарай жақындатып аламыз да, фигураны белгілеп тұрып, формат фигурыйдың астында переместить назад деген бар. Соны басқан кезде мына артындағы прозрачныйдың эффектісі қойған төртбұрышымыздың үстіне шықты. Енді область выделения деген бар, жоғарыда мынаны басамыз. Область выделения дегенге барсақ, біз қолданып жатырған әрбір объектімізге жеке-жеке көрсетіп тұрады. Мысалы, мынау прямоугольник 3 деген болса,
мына астыңғы қара бөлік. Прямоугольник 2 деген ол жоғарыдағы қара бөлік деген сияқты көрсетіп тұрады. Міне, прямоугольник 5 дегеніміз мына 4 бұрышты, ең соңғы көк 4 бұрышты көрсетіп тұр. Енді осы прямоугольник 5 дегенмен біз жұмыс жасаймыз. Шатаспас үшін оны 2 рет чертіп, оған ат берейік. Мысалы, 4 бұрыш деген ат береміз. 4 бұрыш деген атты бердім, Enter'ді бастым. Енді осы 4 бұрыштың тағы біреуі керек. Оны копировать етіп қоямын, міне. Және оны үстіне, 4 бұрыштың үстіне қойдым да, осылай жоғары қарай көтеремін. Яғни біздің процентімізге сай ол көтерілу керек. Бізде міне 2-4 бұрыш пайда болды. Мына 4 бұрыш бізде астындағы 4 бұрыш, кішкентай көк түске боялып тұр. Мына үстіндегі 4 бұрышты бассақ, ол жоғарыға көтерілетін 4 бұрыш. Осы жерде әрбір объектіге қол жеткізу үшін осылай бассақ, бізді көрсетіп тұрады. Енді ең үстіне қойған 4 бұрышымызға барамыз да, жоғарыда формат фигурының үстінде переместить назад деген таңдап алсақ, міне біздің астында тұрған эффектіміз осы соңғы қойған 4 бұрышымыздың үстіне шықты. Созып қойдық. Егер сізде 100% болса, осылай созасыз дегенде мен жартылай созып қойдым. Тағы да бір рет айта өтейін, 4 бұрышқа баратын болсақ, астындағы 4 бұрыш кішкентай, алына үстіндегі 4 бұрышке баратын болсақ, біздің жоғарыға көтерілетін процентімізге сай 4 бұрыш тұр. Енді біз барлық объектімізді дайындап болдық. Яғни осымызды біз дайындап болдық. Енді барлығын осылай выделить етіп аламыз да, копировать етіп алып жан жақтарына қоямыз. Сонда бізде мысалы мынау бізде группа 4 болып еді. Мына объектіні біз копировать етіп алсақ, группа 10 болды. Тағы біреуін қоямыз. Мынау бізде группа 16 болды. Барлығын мен мына жаққа қарай кішкене жылжытып алайын. Енді мында қоям. Араларын реттеп. Сосын мында қоям. Міне, алтауын да қойып шықтым. Болды. Енді мен әрбір қойған фигурама түс беруім керек. Мынау бізде белгілейтін болсақ, группа 4 деп тұр. Енді екіншісіне баратын болсақ, группа 10 дейді. Енді осы жердегі 4 бұрыштарды біз бояймыз. Мысалы, мынағаны баратын болсақ, кішкентай 4 бұрыш, мысалы, сарыға бояймыз. Келесі мына 4 бұрышке барамыз, сарыға бояймыз. Келесіге барамыз, мына 4 бұрышты мысалы біз қызылға бояймыз. Және үстіндегі 4 бұрышты тағы да қызылға бояймыз. Мынаған барамыз, группа 22 дегенге 4 бұрышқа барамыз. Фиолетовыйға бояймыз. Мынаған барамыз, фиолетовыйға бояймыз. Келесіге барамыз, группа 28, мына 4 бұрышқа барамыз. Мысалы, жасылға боядық, оның үстіндегі 4 бұрышты тағы да жасылға боядық. Ең соңғысына келдік, 4 бұрышқа барамыз. Заливкадан, мысалы, розовыйды бояймыз, үстіндегі заливкадан тоже розовыйды бояймыз. Сонымен барлық фигураларымызға түс берілді. Енді әрі қарай мынаны формат фона дегенде жауып тастаймыз да, енді әрі қарай біз анимация қояйық. Анимация қою үшін біз анимация дегенге барамыз, белгілеп аламыз. Мысалы, мынаған анимация беру үшін, мысалы, группа 4 дегенге барамыз да, ең соңғы 4 бұрышқа барып анимация қоямыз. Появление. Содан кейін мына 4 бұрышке барамыз. Появление. Енді екінші 4 бұрышқа барамыз. Формат фигуры. Область выделения. Екінші 4 бұрышқа барамыз. 4 бұрыштың кішкентай түрін белгілеп аламыз да, анимацияға барып появление. Екінші 4 бұрышты белгілеп алып появление. Үшінші объектіге келеміз. Кішкентай 4 бұрышке появление. Кішкентай 4 бұрышке появление қойдық. Енді үстіңгі 4 бұрышке тағы да появление. Төртінші объектіге келеміз. Группа 22, кішкентай 4 бұрышқа появление. Үстіндегі 4 бұрышқа появление. Келесі мынаған барамыз. Жасыл түсті объектімізге. Бұл бізде группа 28, кішкентай төменгі 4 бұрышына появление, жоғарыдағы 4 бұрышына появление. Ең соңғы объектімізге келдік. Группа 34, кішкентай 4 бұрышына появление, үлкен 4 бұрышына появление. Енді анимация бөліміндегі область анимация деген жерге барып, воспроизвести дегенді басып бір қарап аламыз. Содан кейін барлығы бірдей көтерілу үшін былай жасаймыз. Екінші 4 бұрыш дегенге барамыз да, мына жерде 3 бұрыш шығады, соны запускать вместе с предыдущим дегенді. Одан кейінгісіне барамыз, запускать с предыдущим, барлығына осылай таңдап шығамыз. Астына барамыз, запускать вместе с предыдущим. Осылай әр қайсына барып, бірінен кейін бірі шығуды
запускать етуді қойып шығамыз. Осы жерде жұмыс жасағанда кішкене сақ болу керек. Барлығына біріншісіне де запускать вместе с предыдущим дегенді барлығына қойып шықтым. Сонда қарайтын болсақ, барлығы шығып тұрды. Енді біз барлығына уақыт қойсақ бол. Бірінші 4 бұрышты басатын болсақ, мына жерде длительность деген жерге 02:25 деп қоямыз. Уақытын келесі 4 бұрышқа барамыз, 02:25. Үшінші 4 бұрышқа барамыз, келесі мына 4 бұрышқа барып, осылай уақыт қойып шығамыз, барлығына бірдей етіп. Осы уақытты көшіріп алып отырам, немесе бұлай көбейтіп отырсаңыз болады. Осылай барып, немесе бұлай қоя қойсам да болады. Барлығы бірге шықты. Енді мына сөздерімізді көшіріп алып келеміз. Мына білім рейтингі, процент дегендер бар ғой. Солардың барлығын клавиатурадан Ctrl пернесін басып тұрамыз, жазып отырмайық. Осыны Ctrl-мен копировать етіп алып, мұнда қоямыз. Қоймай тұра тұрып, мұнда бірінші мынаны объектіміздің барлығын белгілеп алып, төменге қарай түсіріп алайық. Ортасына қарай қояйық кішкене. Осыны Ctrl-мен қоямыз. Енді мына кішкене объектімізді белгілеп алып, араларын ашайық. Мына жазуымызға сәйкестендіреміз. Бірдей қылу үшін осындай қызыл линиялар шығады. Барлығын мен қойып шықтым. Фиолетовыйдың арасы кішкене мынадай болсын. Барлығын белгілеп аламыз да, Ctrl-мен клавиатурадан басып тұрып, сосын мына жерде анимацияға барып, масштабирование дегенді қоямыз. Енді осы жерде произвести все дегенді қарап көрейік. Мына бізде проценттер кейін шығып жатыр. Олар осы рейтингпен бірге жүру керек, Проценттегі анимация мына рейтингтермен бірге шығу қажет. Ең бірінші мына проценттерге байланысты мына жердегі түстерді реттеп алайық. Түстерді реттеп алу үшін біз мына объектіге барсақ, содан кейін формат фигурыға барып, область выделениеге барамыз. Мынау бізде группа 10-дағы мына 4 бұрыш, мысалы 70% болса төменге қарасаңыз. Келесі мынау бізде группа 16, мына 4 бұрыш 100 деп тұр, сондықтан оны жоғарыға дейін көтереміз. Одан кейін мынау 40 деп тұр, 4 бұрыш мынау бізде төменге қарай түседі. Келесі мынау бізде 30 деп тұр. Бұл бізде группа 28, мына 4 бұрыш 30 болса 40-тан да төмен болады. Осылай примерно жасайсыздар. 90 болса, бұл мынау бізде жоғарыға дейін болады. Кішкене 90. Мына проценттер бізде мына астындағы рейтингпен бірге шығуға жете. Сол үшін барлығын белгілеп алып, жаңа біз анимация бөліміндегі масштабирование деген анимацияны таңдап алдық. Енді соларды реттейміз. Ол үшін анимацияға барып, область анимация дегенге басамыз да, мына жерде барлығын пускать вместе с предыдущим деген таңдап шығамыз. Содан кейін әрқайсысына бұлар жай шығу үшін бұларға 2 деген время береміз. 2 бердік, екінші 4 бұрышқа келдік. 2 береміз, бұған келеміз, тағы да 2 береміз, және запускать вместе с предыдущим, мынаған келеміз, 2 береміз, және мынаған келеміз, 2 береміз, және мынаған келеміз, 2 береміз. Енді воспроизвести все деп қарайық. Міне, барлығы шықты. Енді слайд-шоуға барып, с текущего слайда деп көрейік. Міне, біздің білім рейтингіміз, яғни мониторингіміз дайын болды. Қарапайым PowerPoint бағдарламасында жасалынған. Сіздер осындай шаблондарды жасап, өзіңіздің слайдыңызды креативті түрде түрлі сайыстарға қатысқанда ұсына аласыз. Мен ұсынған бүгінгі видео шығарылым сіз үшін өте пайдалы болды деп ойлаймын. Міндетті түрде PowerPoint бағдарламасында сіз жасап көріңіз. Жасап көргеннен кейін комментарий бөліміне өзіңіздің пікіріңізді қалдыра кетіріңіз. Видео ұнаса, ұстаздардың дамуына өз үлесіңізді қосып, әріптестеріңізді шақыра отырыңыз. Каналға тіркеліп, үлпіл басуды ұмытпаңыз. Жаздық демалыстарыңыз сәтті өтсін, кәделеріңізге жарасын.